А сыныбы Керімбек Айша. Біз балдырған тең басқан, дос құшағын кеңге ашқан, тілегіміз әділдік, ашық болсын кең аспан. Аманжол Байыр, 2 А сыныбы. Достық үлгі санаған, біз бір үйде тұрамыз, қалған ата-бабадан бірлік асыл мұрамыз. Оңғар Мөлдір, 3 А сынып оқушысы. Мамырдың бірі достықтың күні, ән салып билеген халықтың үні, тұтасып тойлаған ұлттар, керемет мереке мамырдың бірі. Қырғыз, қазақ, өзбектер, моңғол, ұйғыр, дүнгендер, армян, тәжік, грузин, орыс пенен украин терезесі тең жатыр бір шаңырақ астында. Тату тәтті тұрамыз, бірге ішеміз асты да, біз бірге сайран құрамыз. Бейбітшілік ұраны, жарқыраған алтын күн, ән қанаты қыраны, еркіндігі халқымның. Мейірхан Еркежан, 1 А сыныбы. Достық деген бір өмірде бір құдірет, жан достарға сол құдірет нұрын төгеді. Адал достар бір-біріне берер көмек, сол бір жолда өте алмайтын болмасын бөгет.